Қадірлі ағайындар, біздің осы елге келген себебіміз ислам дініне сәлде болса үлес қосақ деген. Біз әрине қарапайым отбасының, қарапайым ананың, қарапайым әкенің алақанынан ұшқан жетілген бізде жеткіншек балдармыз. Бірақ осы ислам дініне, жалпы осы елдің көзқарасы қандай екен, бізде сәл де болса үлес қоса аламыз ба? Осы халыққа ислам дініне деген ниетпен келген едік. Қадірлі ағайындар, сіздер дұрысынан түсініңіздер. Жалпы енді мен бүгінгі айтып азды көпті бір 7 минут уақыттарыңызды алсам деп жатырмын. Себебі осы арақ жайлы айтқым келіп жатыр. Бұл арақ деген нәрсе Құран кәрімде өздеріңіз білесіздер, харам болып айтылған. Харам деген нәрсе. Бұл арақтың кесірінен талай адам бауырын пышақтап жатыр. Талай бала анасын сабап жатыр. Талай бала, талай әке өз отбасын айырып қалып жатыр. Оны өздеріңіз айналарыңызда көріп жүрміз. Адам неге өзгерді десек, заман өзгерді деп айтамыз. Біз жаңылсамыз. Сіздер заман дегенді керісінше оқып көріңіздерші, қандай мағына береді екен. Намаз деген мағынаны береді. Керісінше оқып көріңіздер. Әрине, заманды ұстайтын бұл рухани дүние. Рухани дүние дегеніміз бұл біздің Алла тағаланың бізге парыз еткен намазымызды, оразамызды ұстасақ, иншалла Аллаға ғибадатымыз жасасақ, біздің бір-бірімізге деген шексіз мейірімдеріміз төгіледі. Бұл арақ. Мен сіздерге қарапайым мысалмен айтып берейін. Ертеде біреудің әкесі қатысшы керек осы арақты. Бір күні баласы да ішіп қойып, әке, мен сіз ішкен арақты ішіп көрдім. Екен ғой, аш екен ғой деп айтады дейді. Сонда әкесі жауап беріп жатыр дейді, айқайлап, айналайын-ау, мені 7 жылдан бері балық ішіп жүр дейсің ба деп. Көрдіңіз ба? Екенін біле тұра біздің талай ағаларымыз, талай аналарымыз жасырмаймыз осы араққа ұрынып жататын жағдайымыз бар. Әрине біз өзімізбен қоймай, бір жеміс шірісе мың жемісті шірітеді деген қазақта әдемі сөз бар, оны білесіздер. Міне әкеге қарап ұл өсер, анаға қарап қыз өсер деп атам қазақ тек айтпаған. Сондықтан көшімізді бастаған ақжаулықты асқатаудай әкеге біздің айтатын ақылдарымыз иншалла осы харам арақтан аулақ болсақ, отбасымызды ислам нұрымен нұрландырып таза ұстасақ деген ниетте пікірде болсақ деген ниетте еді. Қадірлі ағайындар, құдіретті бір Алланың құлымыз, адам ата қауанадан түбіміз, Мұхаммедтей пайғамбарын таратқан, қалыптасқан қақ ислам дініміз. Жарқырайды атқан аймен түніміз, нұрланады шыққан күнмен күніміз, жайғасқанмен жердің жұмақ төріне, шариғатқа төселмей жүр тіліміз. Сорғылыққа қауға салып күніміз, қуарақпен өлшенуде құнымыз, шайтандардың ермегіне айналып, жер ошақтай шығып жатыр күліміз. Шылым шектік, қос өкпеміз қырылды, қызық қудық, шегеткедей шырылдап, 50-дегі көкемізді құтырды, 20-дағы бойжеткенге қырындап. Көрмегесін құбыланы жүзіміз, ұғайналып бара жатыр тұзымыз, шекелеспей Ағытауда жүгімен, некелеспей жүкті болды қызымыз. Ақша бітсе, бақ берді деп санады, қызық қуып, қадыруды қалады, өлем ас боп, естен де адасып, әке шеше, әйелді де сабады. Ей бауырлар, тіршіліктен жерінбе, ғибадат қыл, бір Аллаға ерінбе, Құран кәрім қасиетін танысаң, тыныштықта жетелейді, көріңде сонда жаның жұмақ жақтан жай табар, қайта көктеп жапырағың жайқалар, намаз оқы, жай намазға жығылып, рухани азығыңды байдалар. Көз жұмған соң бұл өмірді көрмейсің, 5 күн жалған екендігі байқалар. О дүние әскер емес себебі, салмақ бойың жетпей қалса қайдарар. Рахмет. Ағайын, білеміздер, барлығымыздар өмірге келген екен іздейтініміз бір нәрсе, ол бақытты өмір сүрсек дейміз, жүрегіміз тыныш болса дейміз. Өмір асау дарияға жіберілгендегі мақсатымыз ағыс пен ақ емес жағаны табу десе, жара деген ол иман, иманды адам ғана бақытты болады дейді. Баршаңыз да білетін шығарсыздар, бір қысқа болса да бір әңгіме бар еді. Қожекең бір күні үйінде балағын тігіп отырса, инесін жоғалтып алады. Арыз дейді, беріз дейді, таппаған соң далаға шығып іздейді.
далаға іздеп жатса көршілер көріп, қожеке не істеп жатсыз дейді. Енем сұққан соны іздеп жатырмын. Кеп бір досы кеп іздеседі, көршілер таппайды. Екінші көріп, не істеп жатсыңдар дейді. Қожекең енесін іздеп жатыр дейді. Үшеуі бірге іздейді. Тардың дәнін сұқпаса да табатын уақыт болады. Сөйтіп біреу айтады дейді. Қожеке, осы енеңізді қайда жоғалттыңыз дейді. Үйге жоғалтқам, онда неғып даланы іздеп жатсыз? Дала жарық қой деп айтады дейді. Сондықтан да әр адам бақытты исламнан тыс басқа жақтан іздеп жатады да. Қожекеңнің енесі үйінде болғандай бақытты ол исламның ішінде. Соған байланысты бақыт деген өлең қабыл алыңыздар. Өлең айтып жүре берме мас болып, намаз оқыған адамдарға қас болып, ораза тұтқандарға күле салма. Не шықты деп бір ай жүргендерінен аш болып, түсінесің ертең тозақ отына жанғаныңда, өкінесің ертең намаз оқымағаныңа таңдарыңда, өкінесің ертең ораза тұтқан адамдар жәннатқа райхан есігінен кіріп жетіп жатқанда арманына. Ойлайсың ба жалғанда мәңгілікке жүремін деп, жұрттар күлсе бірге қақылдап күлемін деп, Аллахтың бұйрықтарын орындамай ойлайсың ба бақытты өмір сүремін деп. Деймісің сен бақыт менің күшімде, деймісің әлде бақыт істеген ісімде. Ойын қате сенің замандас білгін, бақыт деген ол исламның ішінде. Бақыт деген дұға етіп Аллахтан сұрағаның, күнәларың үшін кешірім сұрап жылағаның. Бақыт деген парыздарды орындап түн уақытында тұрып намазға құлағаның. Бақыт деген аштарды тойдырғаның, себепші болып жамансызды қойдырғаның. Арақ деген харам суды қоймастан бақыт деген ислами той қылғаның. Бақыт деген ата-анаңды сыйлағаның, дүниені жүрегіңе жимағаның, жақсы адамдармен араласып, солардың қасыңнан кетуін қимағаның. Бақыт деген ол Құранды оқығаның, Аллахтың сөздерін көңіліңе тоқығаның, Құран және сүннетпен жүргенің, білім жиып мұсылманша өмір сүргенің. Бақыт деген ол бауырым, бұл дүние жалған екен білгенің. Бақыт деген Аллахты ұлықтауың, жамандықты қасына жуытпауың, барлығымен жақсы араласып, ағайыныңмен араңды суытпауың. Бақыт деген қызыңа орамал таққызғаның, таң намазға тұру үшін ертерек жатқызғаның, пайғамбардың сүннетінен сен ергенің, балаларыңа ислами тәрбие бергенің. Бақыт деген ол бауырым, бір Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты тәңір жоқтығына сенгенің. Бақыт деген ассаламу алейкум деп амандасқаның, жамағатпен намаз оқу үшін мешітке қадам басқаның, әңгімесін тыңдамау ғой. Бақыт деген отырып алып бір-бірін тек жамандасқаның. Бақыт деген ол тек қана жақсылыққа бастауың, кедергі болып тұрған жолдағы затты алып тастауың. Бақыт деген ел жұртқа пенделердің айыбын масқаралап ашпауың, жамандығыңды бойыңнан сыға білсең, өз нәпсіңе ерместен жеңіп оны жыға білсең. Бақыт дегенді бауырым саған айтайын, ол мұсылман болып өмір сүр ғой, ұға білсең.